Қыркүйек айында жастарды ынталандыруға арналған «Жас КЗ» атты жаңа жоба іске қосылады. Тың бастама өскелең ұрпақтың қоғам өміріне белсенді араласуы мен қарым-қабілеттерін жан-жақты дамытуына жағдай жасайды. Жоба пилоттық негізде Батыс Қазақстан облысында жүзеге асырылады. Атап айтқанда, өңірдің 8-11 сынып аралығындағы 28 мың оқушысы игі істерге жұмылып, шығармашылық, спорттық, интеллектуалдық, әскери патриоттық, әлеуметтік қызмет сынды 5 түрлі бағытта ой-өріс жарыстырады. Ерекше көзге түскендері жазғы демалыс орындарына жолдама алып, республикалық форумдарға қатысады. Айта кетейік, келер жылы жобаға Астана, Алматы қалалары мен Оңтүстік Қазақстан, Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан облыстары қосылуы тиіс. Бұл мақсатта қала және ауыл жастарына арналған әлеуметтік лифтілер жасау мақсатында сарапшылармен бірлесіп «Жас КЗ» жалпы ұлттық жобасының тұжырымдамасы әзірленді. «Жас КЗ» дегеніміз аббревиатура бойынша Ж деген жігерлі, жалынды жастар дегенді білдіреді, А дегеніміз ақыл, абырой дегенді білдіреді, С дегеніміз ол қазіргі күннің сана сезімі деген. Сондықтан да «Жас КЗ» деп атадық.